Hello, in this video you'll learn quantifiers, how much and how many, a lot of, etc. Quantifiers бізде мөлшерді анықтайтындар how much қанша, how many қанша, олар айырмашылығы how much саналмайтын зат есімдердің алдына қойылады. Мысалы, how much do you have, немесе how much time do you have, қанша уақытың бар. Уақыт бізде саналмайды, сондықтан how much. Ал егер де саналатын зат есім тұрса, мұнда мысалға apple, иә? Демек, бізде much емес many қолданылады. Себебі many саналатын зат есімдермен қолданылатын сөз. How many apples? Көпше түрде do you have деп сұраймыз. A lot of бізде көп деген мағынаны білдіреді. Ол саналатын да саналмайтын да зат есімдердің алдына қойылады. A lot of time. I have a lot of time. Уақытым көп. Көп уақытым бар. A lot of time. Немесе a lot of apples деп екеуінің де алдына қоя береміз. Көп деген мағынаны білдіреді, etc. Тағы басқа. Vocabulary, food containers. Бізде тағамның сыртын қаптайтын контейнерлер болады. Солар жайлы сөздерді үйренеміз. Pronunciation бізде мынау ш дыбысы және де с дыбысы. The topic is white gold. Ақ алтын. And here we have this dialect. How much salt does it have? Қанша тұз оның бар? Not much. Көп емес. Яғни, much деген жалпы көп деген сөз. Саналмайтын зат есімдердің алдына қоямыз. You деп қояйын, саналмайтын. How many саналатын зат есімдердің алдына көп деген мағынада айтылады. Сондықтан да not much деп тұр, көп емес деп тұзға қатысты. Vocabulary, food containers, match the words and pictures. Listen and check 4.35. A bottle. Бізде бутылка, number 1. A box, коробка, 3. A can. Can бізде вот 5. Осыны біз can деп айтамыз. Қойша қалай аударылатынын білмеймін. A carton. Мысалға 4. Картон. 4. A jar. Бізде банка. 6. A packet. Пакет. 2. A tin. 7. Tin осындай темір. Көбінесе ет, консервіленген тағамдар tin болады. Ал көбінесе газдалған сусындар, мысалға осы can де болады. Картон ол сүттің картоны. Box, коробка. Packet, это пакет, мынау, сырты қапталған. Bottle, бутылка, бөтелке. So you can check by listening 4.35, and then you can listen and write 5 phrases by playing 4.36. You can make phrases with the containers and the words below. Енді жоғарыдағы контейнерлермен қандай тағамдарға қатысты болатындығын біз жасаймыз мұнда. A packet of biscuits. Мысалға суретте печеньелер қапталған, иә, пакетпен. Соны a packet of biscuits дейміз. Бір biscuits печеньелер айтылды. Chocolates бізде 3. A box of chocolates. Шоколад қорабы. А Coke это бізде кола. A can of Coke. Crisps бізде a packet of crisps. Crisps бізде чипсы. Онда чипсы жоқ, бірақ оны a packet деп айтуға болады. Пакеттің ішіне оралған ғой, қағаз. A packet of crisps деуге болады. Juice бізде шырын. A bottle of juice деуге болады, немесе a carton of juice деуге болады, иә. Смотря ол ненің ішінде салынған. Jam бізде варенье. Ол бізде банкада болады көбінесе. A jar of jam. Milk бізде сүт, ол картонда болады. A carton of milk. Бутылкада да сүттер болады иногда. Ол кезде a bottle of milk деп те айтуға болады. Смотря ол неге салынды, қандай ыдысқа салынды. Salt, тұз. Бізде a packet of salt көбінесе
пакетте болады, иә, тұз, sugar, қант та бізде пакетте болуы мүмкін. Әртүрлі де картонда болмайды точно. Тюна бізде тунец, балық, иә. Оны біз мынандай контейнерленген ыдысқа саламыз. A tin of tuna дейміз. Грамма. Quantity деген, жалпы quantity деген количество, мөлшер деген сөзден шыққан. Quantifiers, яғни мөлшерлемесін білдіретін сөздер бар. Сұраған кезде how much, қанша, how many, қанша, a lot of, etc. Look at the pictures at the bottom of the page. Суреттерге қара. Мұнда дейді at the bottom деген төмендегі. Беттің төмендегі суреттерге қара. Then ask and answer questions about the food. A lot, көп. Quite a lot деген айтарлықтай көп. Мінекей. A little, көп емес, бірақ аз да емес. None, ешқандай. How much sugar is there in dark chocolate? Қанша қант бар қара шоколадта? I'm not sure. Мен сенімді емеспін, нақты білмеймін деген сөз. I think there is a lot. Мен ойлаймын, ол жерде көп. You can do communication sugar and salt on page 109. Then check your answers to A. Complete the sentence with the food ordering from A. There isn't any salt in what? There isn't any salt деп тұр. Демек ешқандай тұз жоқ ол жерде. There is a little sugar, кішкене қант бар. In something. There's quite a lot of, айтарлықтай көп salt, тұз бар. In something. There's a lot of sugar in something. How much sugar? Қанша қант? How much salt? Қанша тұз дейді. Сонда сұрақты біз осы суреттерге қарап қояды екенбіз. How much sugar in a dark chocolate? How much sugar in an egg? How much sugar in an apple? How much sugar in a Coke? Жауапқа there isn't any salt in an egg. There is a little sugar in an apple. There's quite a lot of sugar in Coke. деп жасауға болады сөйлемдерді. How much salt is there in crisps? Жауап there is a lot of salt in crisps. How much salt is there in bread? There is a little salt in bread. How much salt in an olive oil? There isn't any salt in olive oil. How much salt in mineral water? There is quite a lot of salt in mineral water. Okay. Then you go to 140 to learn more about quantifiers and practice them. Let's go. We have them here. Uncountable саналмайтын singular жекеше. Оларға сұрақ қойған кезде how much дегенді қолданамыз. Себебі sugar саналмайтын жекеше түрдегі зат есім. Жалпы саналмайтын зат есімдер әрқашан жекеше түрде болады. How much sugar do you eat? Ал short answers қысқа ғана a lot деп жауап беруге болады. Quite a lot айтарлықтай көп, a little кішкене, not much көп емес, none ешқандай. Және толық жауап берсек I eat a lot of sugar. Яғни бұл сөздерді біз жаңағы зат естің алдына қоямыз, иә? I eat quite a lot of sugar. I eat a little sugar. Ал countable бізде саналатын зат есімдер олар көптік түрде болу керек, plural. How many sweets? Тәттілер do you eat? Қанша тәттілер жейсің? A lot, көп. Мына сөздердің барын қолдана береміз. Тек a little, a few айырмашылығы. Little бізде саналмайтын зат есімдерге қолданылады. Кішкентай деген
Few бізде саналатын зат есімдерге қолданылады, аз деген. Мұнда дәл солай көп деген де many, much болып бөлінеді. Ал қалған сөздер none, a lot дегендер олар екеуіне де бірдей қолданыла береді. I eat a lot of sweets. I eat quite a lot of sweets. I eat a few sweets. I don't eat many sweets. I don't eat any sweets. We use how much with uncountable nouns and how many with plural countable nouns. Біз қолданамыз how much'ты саналмайтын зат есімдермен және how many'ді саналатын көптік саналатын зат есімдермен. We use a lot of with countable and uncountable nouns for a big quantity. Үлкен количествоға. Quite a lot of for a medium quantity, орташа количествоға. A little, not much, with uncountable nouns for a small quantity. Кішкене көп емес, біз аз ғана количествоға. A few, not many дегенді біз саналатын көптік зат есімдерге аз ғана количествоға мөлшерге. Not any, none, олар none деген ол қысқа жауапта. For zero quantity, нөл мөлшерде болған кезде қолданамыз. A lot and much or many. In positive sentence, we usually use a lot of. Болымды сөйлемдерде көбінесе a lot of қолданылады. In negative sentences, болымсыз сөйлемдерде, and question sentences, сұрау сөйлемдерде, we usually use much and many. Біз әдетте қолданамыз much және many'ді. I don't drink much water. Do you drink much coffee? Мінекей қолданыстары. It's also possible to use a lot of in negative and question sentences. Сондай-ақ мүмкін қолдануға a lot of'ты болымсыз және сұрау сөйлемдерде. Do you drink a lot of coffee? I don't eat a lot of vegetables. And you here have A and B to practice this grammar. And we'll go back to the main page now. So we have pronunciation. Listen and repeat the words and sounds. This is shower, douche. As you can see, this is the symbol of the sound. It is met in words sugar, fish, as you can see. Also, the word snake, this is a sound in it. Also in words salt, sweets. You can put the words in the right column, listen and check. So we have cereal, it's S, cinema, delicious, it's sh, fresh, information, center, rice, crisps, reception, salad, science, shopping, special, sure. Аударатын болсақ cereal, хлопья, cinema, кинотеатр, delicious, дәмді, fresh, таза, және де свежий, information, ақпарат, center, rice, күріш, crisps, чипсы, reception, қабылдайтын жер, salad, салат, science, ғылым, shopping, дүкен аралау, special, арнайы, sure, сенімді. Listen and repeat the dialogue, then practice it with a partner. Are you sure this is salt? I think it's sugar. No, I'm sure it's salt. I put some in the rice salad. Let's taste the salad. It was sugar. I told you sorry. Дәл осы диалогты оқып шықсаңыздар, сіздердің произношениеларыңызға жақсы жаттығу болады. Speaking. Read the questionnaire and complete the questions with how much or how many. Questionnaire деген анкета. Анкетаны оқы және толықтыр сұрақтарды how much және how many мен. How much sugar and salt do you have a day? Sugar. Spoonfuls of sugar. Яғни spoonfuls деген толы қасық. Демек, how many болады? Себебі қарап тұрсақ, ол fuls деп көптік түрде
тұр сөйлем, демек ол how many саналатын зат. Of sugar do you have in your tea or coffee? Жауап өзіңіздікі 3 or more. Сен қолданасың шайне немесе кофене қанша қасық sugar қант. None десеңіз ешқандай, біреу болса C, 2, екеу 3 or more, 3 немесе одан көп. Cans of cola, яғни коланың сыртқы қабы can деп айттық шыны. Соны біз how many деп айтамыз, себебі can да бізде саналады. How many cans of cola? As a fizzy drinks, fizzy деген газировки. Fizzy drinks do you drink a day? 1. Fruit or fruit juice do you have a day? Енді fruit деп жеміс-жидектерді айтты, fruit juice деп жеміс шырын айтып тұр. Сондықтан біз how much дейміз, себебі олар саналып тұрған жоқ. Демек, олар саналмайтын зат есімдер, олармен how much қолданылады. Quite a lot, айтарлықтай көп. Sweets көптік түрде, сондықтан how many. How many sweets or biscuits do you eat a week? Қанша тәтті немесе печенье сен жейсің аптасына? Very few, өте аз. Salt. How often do you add salt to your food at the table? Қаншалықты жиі сен қосасың, add қосу, тұз, тағамына үстелде. Always, әрқашан. Often, жиі, sometimes, кейде, never, ешқашан. Take away food. Do you eat? Take away деген бізде собой. Food, тағам. Бұлар жекеше түрде тұр, демек саналмайтын зат есімдер, демек how much қолданылады. How much take away food do you eat? Not much, көп емес. Bread бізде саналмайды, себебі S жоқ, How much bread do you eat a day? Күніне қанша нан жейсің? Нан, ешқандай. Cheese, ірімшік, do you eat a week? Демек, бұл да жекеше түрде тұр, саналмайтын зат есім, how much? Қанша ірімшік сен жейсің аптасына? Quite a lot, айтарлықтай көп. In pairs, interview your partner. Do you think he or she needs to eat less sugar and salt? Жұп болып интервью жаса партнеріңді. Сен ойлайсың ба, ол ер адам болатын болса, he, she, егер қыз адам болатын болса. Needs to қажет етеді eat, жеуді, less, азырақ, sugar, қант, and salt, және тұз. Мына анкетаны сұрап, өзіңізді тұжырымдама жасайсыз. Work in pairs. A, say how much you eat, drink of the things below. B, respond and ask for more information and say if you think A has a healthy diet or not. Swap roles. Жұп болып жұмыс жасайсыңдар. A айтады қаншалықты сен жейсің немесе ішесің, заттарды төмендегі. B жауап береді және сұрайды көбірек информация, сосын айтады егер сен ойласаң A healthy diet, яғни дені сау, здоровое питание, это healthy diet дегенді. Сондай здоровое питание у него или нет деген сияқты соны айту керек. Swap roles, алмастырыңдар рөлдеріңді дейді. Fish, ет, балық. Meat, ет, potatoes, картошки, vegetables, көкөністер, chocolate, шоколад, fast food. Fast food, бәріміз білеміз, steaks, жұмыртқалар, паста. Бізде паста тағамы, макароны, olive oil, оливковое масло, butter, сармай. Және сөйлемдер, I eat a lot of fish, how often do you eat fish, деп B сұрайды, көбірек ақпарат солай. Сонымен бітеді. Reading, read the magazine article, white gold. With a partner, complete the facts with sugar or salt. Оқы журналдағы мақала, white gold деп аталатын, ақ алтын деп партнермен бірге толықтыр фактілерді sugar немесе salt деген сөзбен. Okay, let's read it. White gold. Fascinating facts about sugar and salt. Fascinating, ғажайып фактілер жөнінде қант және тұз. At different times in history, both sugar and salt were called white gold because they were so expensive and difficult to get. But there are many more interesting facts about sugar and salt.
әртүрлі уақыттарда тарихта екеуі де қант және тұз аталынған ақ алтын деп, себебі олар болған өте қымбат және қиын алыну қиын болған. Бірақ қазір бар көптеген many more interesting басқа көптеген қызығырақ фактілер жөнінде қант және тұз бар дейді. Christopher Columbus introduced to the New World in 1493 on his second voyage. Christopher Columbus таныстырады, например, солттерге тұзды. To the New World, жаңа әлемге 1493 жылы өзінің екінші voyage. Voyage это кемемен саяхаттау. Саяхатында таныстырады екен. If you eat too much, about 1 gram per kilogram of weight, you can die. This was a method of ritual suicide in ancient China. Okay, salt деп көрейік. If you eat, егер сен жейтін болсаң, too much salt, көп тұз, about 1 gram per kilogram, яғни 1 килограммда 1 грамм of weight, салмақтың 1 килограмм салмақтың 1 грамм тұз жейтін болсаң, you can die, сен өлуің мүмкін. Бұл болған метод, әдіс of ritual suicide, яғни өзін-өзі өлтіру in ancient China, көне Китайда, ежелгі Қытайда. Salzburg in Austria was called the city of salt because of its mines. Salt. Salzburg, Аустриядағы Salzburg аталынған қаласы деп тұздың, себебі оның mines, это шахтасына бола. If you want to check if an egg is fresh, put it in a cup of water and salt. If the egg floats, it isn't very fresh. Salt деп көрейік. Егер сен қаласынан тексеруді, егер жұмыртқа свежий ма, қой оны шынаяқтың ішіне шынаяқтың ішінде with water, су бар және тұзбен. Тұз және су бар шынаяқтың ішіне қой. Егер де жұмыртқа floats, жоғарға шығып қалқып тұрса, float это қалқып тұру, it isn't very fresh, ол өте свежий емес. In Brazil, fuel made from sugar is used in cars instead of petrol. Бразилияда топливо, яғни fuel жасалынған қанттан қолданылады машиналарда вместо, яғни орнына, petrol, бензиннің орнына қолданылады. Americans eat or drink about 2.25 kilos of sugar a month. Американдықтар жейді немесе ішеді примерно 2,25 килограмм қант айына. Sugar is used to make glass, washing powder and paper. Қант қолданылады жасау үшін әйнек, washing powder, яғни порошок және де қағаз. Kills some bacteria and so helps food to last longer, which is why bacon and cheese contain a lot salt. Тұз. Salt kills. Тұз өлтіреді some bacteria, кейбір бактерияларды, және солай and so көмектеседі тамаққа to last, яғни to last это созылу, longer, ұзаққа созылуына, ұзаққа жарамды болуына көмектеседі. Который, почему бекон және ірімшік contain тұрады a lot. Соның көбісі содержит много. Contain это содержать. If you put into a vase of flowers, the flowers last longer. Sugar. Егер сен қойсан қантты into a vase, базаның ішіне of flowers, гүл
гүлі бар вазаның ішіне. The flowers, сол гүлдер, last, созылады, longer, ұзаққа жарайды. Sugar only contains energy. Қант тек қана тұрады энергиядан. It doesn't contain any vitamins or minerals. Ол не содержит, яғни оның құрамында ешқандай витаминдер немесе минералдар жоқ. Sugar and sugar are the only two words in the English language that begin with su and are pronounced sh. Sugar сенімді, иә, және sugar қант are the only тек қана екі сөз ағылшын тілінде, которые начинаются на su және де дыбысталады ш деп. We need to have a little sugar in our diet, but not more than 6 grams a day, which is about 1 teaspoon. Бізге керек кішкене қант біздің диетамызға, бірақ көп емес, 6 граммнан күніне, который это бір ғана teaspoon, шай қасық. Okay, read the article again and highlight 5 new words or phrase, compare with a partner. Бізге highlighted сөздерге қарап, біз өзіміз highlighting жасауымыз керек 5 жаңа сөз және фразаларға, және кейін оны compare, салыстыр with a partner, партнермен. Did any of the facts surprise you? Қандай да бір фактілер таңғалдырды ма сені, дейді. Then we have song called Sugar Sugar. You can sing it by finding this 4.41 on the internet and sing along. Okay, that's it for this lesson. Thank you so much for your attention. Bye.